Абай Құнанбайұлы қазақтың ұлы ақыны, ағартушысы, жазба қазақ әдебиетінің, қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы, философ, композитор, аудармашы, саяси қайраткер, қазақ мәдениетін жаңартуды көздеген реформатор. Ұлы Абайдың біз танып білген алғашқы қасиеті бұл ақын ағартушы. Ол қазақ халқына алты жолды және сегіз жолды өлеңдерін енгізіп, жанашылдық ашқан алғашқы ақындарымыздың бірі. Жыл мезгілдеріне байланысты өлеңдері де жанашыл сипатта. Шынайы ойшыл, Абай Құнанбаев көркем прозаға елеулі үлесін қосты. Абай Құнанбаевтың шығармашылығы, өлеңдері, поэзиялары өз күшін өмір бойы жоймайды. Абай қазақтың жаңа реалистік жазба әдебиетінің негізін салған керемет суреткер, ақын, кемеңгер, ойшыл. Абай 19-шы ғасырда өмір сүріп, 21-ші ғасырдың сөзін сөйлеген данышпан. Ақынның өлеңдеріне тоқталса, қайран тіл, қайран сөз кітабынан, ғылым таппай мақтанба, ең алдымен білім игеру. Біз бүкіл әлемді ақыл ой мен парасатты пайым арқылы ғана мойындата аламыз. Заман талабына сай білім алу интеллектуалды ұлт қалыптастыруға жол ашады. Екінші, тәрбие мәселесі. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігім бар да тап қалан. Өскелең ұрпаққа дұрыс бағыт беру. Ақынның қалын елім, қазағым кітабын пайда ойлама, әр ойла, талап қыл артық білуге деген өсиетін әрдайым сасындыру қажет. Үшінші, жаңа кәсіп игеру. Ақын әр қазақ өз ісінің шебері болса деп армандады. Әсіресе бәсекелестікке толы алмағайып заманда мұның мәні зор. Абай, мал керек болса қол, өнер үйренбек керек. Мал жұтайды, өнер жұтамайды деді. Байлықтың да бақыттың да кілті өзін сүйген кәсіпте. Төртінші, ынтымақ мәселесі. Абай әрдайым қоғамның береке бірлігін арттыруға ден қойды. Өкінішті өмір өтіп кеткен атты кітабында ақын бірінді қазақ бірін дос, көрмесен істің бәрі бос деп елді татулыққа шақырды. Кемеңгердің де жан жүрегі мен тілегені жұртының амандығы мен ұлтының тұтастығы еді. Ұлы ақын бізге мазмұндық тұрғыдан өлшеусіз халықтың рухани азығына айналған мұра қалдырды. Абай Құнанбайұлы, «Қайран тіл, қайран сөз» кітабы, шығармалары мен афоризмдері жинақталған. Алматы Арда баспасы 2005 жыл, құрастырған Асқар Алтай. Ұлттық әдебиетіміздің асқаралы биігі ұлы Абай екені ақиқат. Оның әр сөзі уақыт өткен сайын қазақ баласы санасына жақұттай жарығын түсіре берері де хақ. Өйткені Абай тілі, Абай сөзі кейінгі ұрпақ толқыны талмай, сусындар, мәңгі суат, тас түйін таным тұғыры, тіл мен ойдың үйлесім мәйегі, жинақ мектеп пен жоғары оқу орындарының шәкірттеріне, ұстаздарға, жалпы оқырман көпшілікке арналған. Абай, «Қалын елім қазағым», өлеңдер, Алматы, Атамұра баспасы 2002 жыл. Ұлтымыздың ұлы перзенті Хақым Абайдың бұл жинағына бірнеше өлеңдері іріктеп алынды. Өз заманынан оза туған ақынның терен ойлары мен асыл сөздері келешек заманаларда да гауһардай жарқырап, көзі ашық, көкіректерге нұр болып құйыла берері хақ. Қалын оқырман қауым Абай сөздері арқылы өз жүрегіне, өз табиғатына тағы да бір үніле түседі деп сенеміз. Абай Құнанбайұлы, өкінішті көп өмір кеткен өтіп, өлеңдер, поэмалар, қара сөздер, Алматы, раритет баспасы 2008 жыл. Бұл жинаққа қазақ халқының ұлы ақыны, данышпан ақыны Абайдың сыршыл лирикасымен бірге қара сөздері де беріліп отыр. Абай қазақтың жаңа реалистік жазбаша әдебиетінің негізін салған керемет суреткер, ақын, кемеңгер, ойшыл. Абай жинақ
оқу орындарының шәкірттеріне, ұстаздарға, жалпы оқырман көпшілікке арналған. Абай өнегесінің құны дәуір алмасқан сайын артпаса кемімейді. Оның қара өлең болып өрілген, және қара сөз болып төгілген оралымды ойлары әлі күнге дейін өмірлік бағдар болып келеді. Ұлы данышпан ұлттың рухани, мәдени, адами бет-бейнесін асқан көрегендікпен сипаттаған. Оның жарқын болашаққа деген сенімі, арманы зор болды. Оның ұлылығы да осында. Қазақ елінің ұлы баласы Абай Құнанбаев өз артынан өшпес мұра қалдырды. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге болама ойландаршы, өлмейтұғын артына сөз қалдырған. Сіздердің назарларыңызға Рахалиев Мұхаметқали Абайдың «Жасымда ғылым бар» деп ескермедім атты өлеңі. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кессермедім. Бұл махрум қалмағыма кім жазалы, қолымды дөпсермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге білдеп бердім, қызмет қылсын, шеналсын деп бермедім. Поэзияда, музыкалық, қоғамдық, азаттық ой-пікір саласында өлмес, өшпес шығармалар берген Абай. Ол өз халқының тарихында тау шынарындай биік тұр. Халқының ғасырлар бойғы мәдениетінің таңдаулы нәрін алды. Және бұл қазынаны орыстың және батыс Европа мәдениетінің игі әсерімен молықтырды. Абай лебі, Абай үні, Абай тынысы, заман тынысы, халық үні. Бүгін ол үн біздің де үнге қосылып, жаңғырып, жана өріс алып тұр. Мұхтар Әуезов. Абай бүгін жарқын бейнесімен де, жалынды жырымен де бізбен бірге 175 жыл өмір сүріп келеді. Және әлі де мәңгі өмір сүре бермек. Он наследие поэта-философа, поистине богатейшая энциклопедия. И чем дальше уходит то время, в котором жил Абай, тем сильнее чувствуешь его присутствие. Он призывал народ овладевать знаниями, перенимать культуру передовых народов, указывал на необходимость развития интереса и стремления детей к науке. Если страстно полюбишь науку и само знание будешь считать достоянием, то оно даст тебе высшее блаженство. Тогда ты закрепишь в памяти то, что знаешь, и будешь страстно стремиться того, чего не знаешь. Для перевода Абай отбирал произведения, которые более всего отвечали духовным вопросам казахского народа. Создал около 56 переводов из произведений Пушкина, Лермонтова, Крылова. Пушкин и Лермонтов, пожалуй, были самыми любимыми поэтами Абая. Его волновали правдивость, высокое мастерство, жизнеутверждающая сила их произведений. Абай стремится познакомить этих великих русских поэтов, жителей казахских аулов, и во второй половине XIX века начинает переводить отрывки из романа «Евгений Онегин» и стихи Лермонтова. Таким образом, благодаря Абаю, еще в далеком XIX веке пушкинской Татьяны и стихи Лермонтова стали известны в казахской степи. Абай, как никто, добивался идейного обновления казахского общества. Этого можно было добиться, только побуждая угасшие национальные чувства, восстанавливая подлинные народные традиции. Философское размышление Абая – образ определенного отношения к миру, образ, возможно, поэзии человека в мире. С большой тщательностью и особой любовью переводил Абай стихи Лермонтова. Стихи по мастерству, стихи среди переводов русских классиков на казахский язык до сих пор остаются непроизведенными. Очень много стихов, которые по духу, идею, настроению перекликаются с лермонтовскими. Мухаметжан Каратаев отмечает, перевод – первая ступень учебы Абая у Пушкина. Эта учеба была направлена на самостоятельное исследование и постижение наследия великого русского поэта. В нашем городе известный костанайский поэт Корниенко Анатолий Аркадьевич с большим интересом изучает творчество великого Абая. У Абаева привлекает особая созвучность, красота, волнующие душу обороты и настроения.
Корниенко Анатолий Аркадьевич, автор сборников стихотворений, является членом общественного объединения Ассоциации литераторов Северного Казахстана. Анатолий Аркадьевич перевел на русский язык слова назидания Абая. Цель этой книги – помочь русскоязычному читателю с мыслями этого великого человека, который высоко ценил русскую литературу, а русский язык считал ключом, который откроет казахам весь мир. Его послание к потомкам очень полезно и актуально в наше время. Сам Анатолий Аркадьевич говорит: «Я врач, и стихам отношусь как своего рода лекарству». В нашей выставке представлена книга нашего кустанайского автора Корниенко Аркадия Анатольевича «Анар Резари. Слова Абая. Перевод слов назидания на русский язык». Абай Кунанбаев. Слова назидания. Слово 25. Перевод Анара Лизари. Детей нам учить хорошо сначала на нашем, на тюркском наречии нужно, чтоб стала земля им как мать, чтоб были покорны ей и прикипели душою. А если есть скот и богатство, то детям к тому же персидский язык и арабский неплохо бы знать. Но бедные люди не станут голодных детей отдавать, чтобы учились наукам. Какой интерес может быть к тому, чтобы ум жаждой знаний питать неустанно и с честью принять на себя все учения муки, когда у несчастных порой нет, что есть или пить? Когда в семьях скудность достатка, от этого склоки и межродовые раздоры, дурные наклонности все, украсть и схитрить, вот на это у них появляется хватка. Живот бы набить лишь, об этом у них разговоры, а знания будто бы и не нужны им совсем. Не лучше ли в русскую школу детей отдавать, чтоб русский язык изучили? К тому есть возможность как раз. Изучат тогда их культуру, историю, знания, такое даст им равноправие с этим народом. И это ключи им откроет все мира богатства, влекущие нас. Не раболепствовать, чтобы, не ждать, что чиновник похлопает их по плечу, не кланяться, не лебезить, продать мать отца своих и совесть ради утробы готовы те, кто не имеет ни чести, ни чувств, и перед майором валяются прямо в грязи. Но даже чьи дети учились, используют, чтобы иметь превосходство от знаний дитяти межродичем и потом. Читать и писать научился по-русски и хватит. Зато пригрозить они неучим смогут судом. И все-таки те, кто решили учиться, пускай не добились в учении высот, но стали примером другим, лишь с помощью знаний становятся люди большими. Казахи, кто средств для детей не жалел, обучить, чтобы тот не псом жизнь прожил, а народом и Богом любимым. По творчеству Абая в нашей библиотеке имеется большое количество литературы, которая востребована нашими читателями. Вашему вниманию представляем следующую книгу. Саутбек Абдрахманов. «Коран и Пушкин. Астана 2006 года». Видный журналист, литературовед Саутбек Абдрахманов в книге анализирует роль и значение творчества Пушкина в казахских литературных фольклорных традициях. Учитель Абай вот уже два столетия восхищает различные поколения людей глубиной своей мысли, яркостью языка. Его известность переступила границы казахской земли, а его талант стал достоянием всего мира. Его мысли – это как кирпичики основания, на которых заложена современная философия Казахстана. На склоне лет Абай написал слова назидания, которые состоят из 45 притч и философских трактатов. Он уже познал искушение властью, тяготы земных дел, признание народа, потеря близких,
И в этом произведении он размышляет о смысле жизни, пропагандирует высоконравственные качества, дает советы молодежи. Это произведение очень интересное, доступное не только взрослым, но и детям. Его перевели на многие языки мира. В нем видна мечта поэта – увидеть свой народ просвещенный, развитой и независимой нацией. Многие умозаключения актуальны и по сей день. Карасис – это, в принципе, исповедь, а вот Абай – это явление не столько национального, а сколько международного порядка. Қалам таппай, мақтанба, орын таппай, баптанба, құмарланып, шаттанба, ойнап, босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің, өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ. Бес дұшпаның білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Да, время неумолимо. Годы уходят. Как я прожила? Что я дал своему народу? Кем для них я стал? Еще в далеком детстве я почувствовал горечь тяжелой, безотрадной жизни народа. Несправедливость и алчность своего отца. Алчность делает человека неразумным. Какая польза человеку, который, приобретя все золото мира, в душе остается пустым? На склоне лет я написал слова назидания. Это итог моих размышлений о смысле жизни. Я уже познал искушение властью и тяготы земных дел, признание народа и потерю близких. Пусть каждый найдет в них нужное для себя слово. Халқымыздың аяулы ұлы Ахмет Байтұрсынов айтқандай, қазақтың бас ақыны Абай, музыка өнерінің де бас классик композиторы ретінде биіктен көрініп, жаңа дәуірдегі жаңа мәдениеттің іргесін қалады. Құлақтан кіріп бойдалар, жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсен менше сүй деп. Абай айтқандай, Абай ақын ғана емес, Абай сазгер. Абай басқа да халық арасынан шыққан әнші, күйші, композиторлар сияқты нота сауатын меңгермеген. Домбыра оның өмірлік серігі болды. Абай әндерін әкеден балаға мұра болып, ауызда ауызға таралып, осы күнге дейін жетіп отыр. Абай әндерін түрлі тақырыптарда жазды. Табиғат, махаббат сезімі туралы әндері. Үлгі өнеге, тәрбиелік мәні бар, сыншыл әндері де бар. Көзімнің қарасы әні, бұл әнде екі адамның жүрек сезімдері жырланады. Жанға жайлы әсерлі әндерінің бірі «Желсіз түнде жарығай». Махаббат тақырыбына жазылған әндерінің бірі «Айттым сәлем қаламқас». Қараңғы түнде тау қалқып, сегіз аяқ. Оның атақты әндерінің өлеңдері әлемге халықтары тілдеріне аударылып, кеңінен таралып кетті. Музыка мамандары, зерттеушілері Абай шығармашылығын зерттеу үстінде. Оның көптеген шығармалары ұмытылып жоғалған. Соңғы деректерге қарағанда Абайдың «Торы жорға» және «Май түні», «Абай желдірмесі», «Майда қоңыр» атты төрт күйі бар екені мәлім болды. Ұлт мәдениетін әлемдік деңгейде насихаттау мақсатында жасалған мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы аясында қазақтың дәстүрлі мұң күйі, қазақтың дәстүрлі мұң әні жобасына Абайдың әндері, күйлері енгізілді. Жүрекке жақын, көкірекке жылы Абайдың әсем әндері,
өмір бақи адамдардың өміріне мән маңызы зор. Бүгінде Абайдың асыл сөздері, әндері бүкіл адамзаттың рухани қазынасына айналды. Сіздердің назарларыңызға Абайдың «Көзімнің қарасы» әнін Махат Жасұланның орындауында ұсынамыз. Интеллектуалды, интерактивті оқыту технологиялары негізінде жарияланды. Авторы Мекемтас Мырзахметұлы. Кешен жақсы бала, жақсы ата-ана, жақсы құрбы құрдас, жақсы ұстаз деп аталатын жеке-жеке кітаптарынан тұрады. Жақсы ұстаз оқу құралы мұғалімге әдістемелік нұсқаулық ретінде әзірленді. Жақсы ата-ана оқу құралы ата-аналарға кеңес ретінде әзірленді. Жақсы құрбы құрдас оқу құралында Абай шығармалары хрестоматия түрінде әзірленді. Жақсы бала оқу құралында тест сұрақ жауаптары бар. Кешендегі оқу материалдары сөйлейтін қаламның көмегімен дыбысталады. Абай тану әліппесі деп аталатын бұл кітап пен электрондық кешенде ұлы ақынның өлеңдері мен қара сөздері және олардың тәрбиелік мәні мәнерлеп оқылады. Сол арқылы Абай айтқан сөздердің өнегесін жас ұрпаққа жеткізу, олардағы тұнып тұрған ақыл және ізгі сезім мен бала жаратылысын нұрландыру көзделеді. Электрондық сөйлейтін қаламның үнін тыңдаған адам ол сөздерді тыңдау мен ақ жаттап алатын болады. Адам жадында ұзақ сақталып, тәрбиелік әсері күшейеді. Мәтіндік жазба нұсқасын үндарыту сөйлейтін қаламның көмегімен жүзеге асады. Назарларыңызға бейне көрініс. Қараша 90 мен жол береді.
Қараша, желтоқсан мен сол бірекай, қыстың басы бірерте біреу жай. Ерте барсам керімді жеп қоям деп, ақтырма мен күзеуде отырарбай. Кедейдің өзі жүрер малды бағып, отыруға отын жоқ үзбей жағып. Тонған иін жылытып, тонын үйлеп, шеппен тігер қатыны бір сен қағып. Жас балаға үйде жоқ тұрған маздап, талтайып, қақтан алмай өле жаздап, кемпір шалы бар болса қандай қиын бір жағынан қысқанда желді азынап. Кәрі ғой, ептеп сойған байдың үйі. Қай жерінде кедейдің дұрсын күйі. Қарағайдан ортаға ұрыспай берсе, ода қылған кедейге үлкен зия. Алибек, а давай теперь ты попробуешь. Нәрсені ұмытпастыққа түр-түр себеп бар. Әуелі көкірегі байлауды беріп болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибратлану керек. Көңілденіп, тұшынып, ынтығымен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселді нәрселерден қашып болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері уайымсыз салғыртты, ойыншы күлкішілік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратын нәрселер.